Сәлеметсіздер ме, құрметті оқушылар? Бұл қарапайым математика және сіздермен бірге мен Бербек Жоламан. Бүгін біз 10-шы сабағымызды бастаймыз. Бүгінгі тақырыбымыз үш таңбалы сандарды қосу және азайту алгоритмдері. Жергілікті жердің жер бедері. Сен үш таңбалы сандарды қосу және азайту алгоритмдерін қолданасың. Бірінші есеп. Берілген өрнектерді қандай топтарға бөлуге болады? Біз бұл жерде оларды санды өрнектер және әріпті өрнектер деп екі топқа бөле аламыз. Бізге былай деген: бір бағанға санды өрнектерді, ал екіншісіне әріпті өрнектерді жаз. Санды өрнектердің мәнін тап. Біздер тек қана саннан тұратын өрнектерді санды өрнектер деп атаймыз. Ал егер өрнектің ішінде әріп болатын болса, ол бізде әріпті өрнек деп аталады. Енді біздер санды өрнектерді бірінші бағанға, ал әріпті өрнектерді екінші бағанға жазамыз. Мысалы, санды өрнектерге біздер 965 азайтылған 452 өрнегін жаздық. Бұны біздер азайтатын болсақ, ол бізде 513-ке тең болады. Келесі 124 қосылған 68 қосылған 45 өрнегін жазатын болсақ, ол бізде 237-ге тең болады. Одан кейін жақшаның ішінде 56 қосылған 654 жақша жабылған азайтылған 451 өрнегін жазамыз. Біз алдымен жақшаның ішіндегі қосындыны есептейміз. 56-ға 654-ті қосқан кезде бізде 710 болады. 710-нан 451-ді азайтқан кезде 259-ға тең болады. Одан кейін 12 бөлінген 3 өрнегін жазамыз. Ол бізде 4-ке тең болады. 2 көбейтілген 5 өрнегі 10-ға тең болады. Біздер осымен санды өрнектерді жаздық және олардың мәнін таптық. Келесі әріпті өрнектер. Жақшаның ішінде x қосылған 65 жақша жабылады, бөлінген a. Келесі a қосылған 456. Одан кейін 5 көбейтілген жақшаның ішінде s азайтылған d. Одан кейін s азайтылған d қосылған a және d азайтылған 456 әріпті өрнектерін жаздық. Екінші есеп. Көрсетілген өлшем бірліктеріне өрнекте. Мысалы, бірінші есеп. 246 сантиметр, ол бізде 2 метр, 4 дециметр, 6 сантиметрге тең болады. 72 сантиметр, 7 дециметр, 2 сантиметрге тең болады. 204 сантиметр, 2 метр, 4 сантиметрге тең. Келесі 2 дециметр, 4 сантиметр тең болады 24 сантиметрге. Біздер бірінші бағанды шығардық, келесі екінші бағанды шығарайық. 4 метр, 3 дециметр, 7 сантиметр, бұл бізде 437 сантиметрге тең. 8 метр, 6 дециметр, бұл жерде қараңыз. 8 метр ол бізде 800 сантиметр болады, 6 дециметр ол бізде 60 сантиметр болады. Сонда 800-ге 60-ты қосқан кезде ол 860 сантиметрге тең. 5 метр және 7 дециметр дейді. 5 метрде 50 дециметр болады, ал 7 дециметр сол күйінде қалдырамыз. 50 дециметрге 7 дециметрді қосқан кезде ол бізде 57 дециметрге тең болады. Келесі 5 дециметр және 8 сантиметр. 5 дециметр 50 сантиметрге тең болады, 50-ге 8 қосқанда 58 сантиметр шығады. Үшінші есеп. Өрнектер құрастырып жаз. Олардың мәнін тап. А нұсқасы. 23 пен 3-тің қосындысын 430 санынан азайт. Біздер 23 пен 3-ті қосамыз және оны 430-дан азайтамыз. 23-ке 3 қосқанда 26 болады. 430-дан 26-ны азайтқан кезде ол 404-ке тең болады. Келесі ә есебі. 250 санына 360 пен 60-тың айырмасын қос. Біздер 360 пен 60-тың айырмасын табамыз және оған 250-ді қосамыз. 360-тан 60-ты азайтқан кезде ол 300-ге тең болады. Оған 250-ді қосқан кезде ол 550 болады. Б есебі. 300 пен 320-ның қосындысына 250-ді қос. Жақшаның ішінде 300-ге 320-ны қосамыз. Бұл бізде 620-ға тең болады. Одан кейін біз оған 250-ді қосатын болсақ, ол бізде 870-ке тең болады. Енді біздер В және Г есептерін шығарамыз. В есебінде 420 мың мен 30 мыңның қосындысынан 200 мыңды азайт дейді. 420 мың мен 30 мыңды қосамыз, одан 200 мыңды азайтамыз. 420 мыңға 30 мыңды қосқан кезде ол 450 мың болады. 450 мыңнан 200 мыңды азайтқан кезде ол 250 мыңға тең болады. Біз бұны бағандап шығара аламыз. Соңғы Г есебі 700 мың мен 230 мыңның айырмасына 40 мыңды қос. 700 мыңнан 230 мыңды азайтқан кезде ол 470 мың болады. Оған 40 мыңды қосатын болсақ, ол бізде 510 мыңға тең болады. Төртінші есеп. Есепте 39-ға 2 қосқанда 41 болады. 390-ға 20 қосқанда 410 болады. 64-тен 7-ні азайтқан кезде 57 болады.
640-тан 70 азайтқан кезде 570 болады. Одан кейін 60-қа 23 қосқанда 83 болады. 560-қа 23 қосқан кезде 583-ке тең болады. 50-ден 21-ді азайтқан кезде 29 болады. Және 750-ден 21-ді азайтқанда 729-ға тең болады. Ай нұсқасын шығарайық. 560 сантиметр қосылған 23 сантиметр. Екі санды қосатын болсақ, бұл бізде 583 сантиметр болады. 560 сантиметр қосылған 230 сантиметр. Бұл бізде 790 сантиметрге тең. 750 сантиметр азайтылған 21 сантиметр. Бұл бізде 729 сантиметрге тең. 750 сантиметр азайтылған 210 сантиметр. Бұл бізде 540 сантиметрге тең. 390 сантиметр қосылған 20 сантиметр. Бұл сандарды қосатын болсақ, бұл 410 сантиметрге тең болады. Және соңғы есеп 390 сантиметрге 200 сантиметрді қосатын болсақ, бұл бізде 590 сантиметр болады. Бесінші есеп. Есептің берілуі бойынша өрнек құр. Сырым өзенмен 129 метр, ал Санжар 195 метр жүзді. Санжар сырымнан қанша метр алысқа жүзді? Біздер бұл жерде тек қана өрнек құрастыруымыз керек. Бұл жерде қанша метр алысқа жүзген табу үшін үлкен саннан кіші санды азайтамыз. 195-тен 129-ды азайтуымыз керек. Дәл осылай тек қана өрнек түрінде қалдырамыз. Ай нұсқасы. Өрнектерді берілген мәндері бойынша есепте. А тең болады 187-ге, Б тең болады 234-ге, ал С тең болады 328-ге. Енді біздер мына келесі өрнектерге осы сандарды қойып мәнін табамыз. Бірінші өрнек бізде А қосылған 467 қосылған Б. А-ның орнына 187-ні қоямыз. 467 өз орнында қала береді, ал Б-ның орнына 234-ті қоямыз. Осымен осы 3 санды қосатын болсақ, ол бізде 888-ге тең болады. Келесі өрнекті мәнін табайық. Ол бізде 1000 азайтылған жақшаның ішінде Б қосылған С. Біздер Б мен С-ның орнына өзінің тиісті сандарын қоямыз. Б-ның орнына 234-ті қоямыз, ал С-ның орнына 328-ді қоямыз. Сол кезде алдымен жақшаның ішіндегісін орындаймыз, яғни жақшаның ішіндегі сандарды қосамыз, және одан шыққан санды 1000-нан азайтатын болсақ, ол бізде 438-ге тең болады. Алтыншы есеп. Берілген сандарды бос орынға кезекпен қойып, өрнектер жаз. Біздер мінекей мына көк ұяшықтың орнына берілген 5 санымыздың әрқайсысын жеке-жеке қоямыз және тек қана өрнектерді құрастырамыз. Біздер бұл есептің мәнін таппаймыз. 458 қосылған, біз бос ұяшық 64 санын қоямыз, одан кейін қосылған 126. Алғашқы өрнегімізді жаздық. Келесі өрнекте біздер бос ұяшыққа 122 санын қоямыз. 458 қосылған 122 қосылған 126. Келесі үшінші өрнек жазатын болсақ, бос ұяшыққа 52 санын қоямыз. Олай болса 458 қосылған 52 қосылған 126 болады. Төртінші өрнекті құрастыру үшін біздер төртінші санымызды қоямыз. 458 қосылған 134 қосылған 126. Және соңғы өрнегімізді жазу үшін біз бос ұяшыққа 4 санын қоямыз. Сонда 458 қосылған 4 қосылған 126 болады. Жетінші есеп. Егер оқушы өрнектердің мәнін амалдар бойынша есептеген болса, онда ол қандай өрнектің мәнін тапқанын анықта. Біздер бұл есепке қарайтын болсақ, алдымен 15 қосылған 12 дейді. Бұл бізде 27-ге тең. Алдымен 15 пен 12-ні қосқан екен. Одан кейін бізде одан 27 шығады, одан кейін 27-ні 9-ға бөлген, сонда 3-ге тең болады. Олай болса, біздер алдымен 15 пен 12-ні қоссамыз, ол бізде 27-ге тең болады. Одан кейін біз оны 9-ға бөлеміз, сонда ол 3-ге тең болады. Біздер 15 пен 12-ның қосындысын жақшаға алдық. Себебі біз ең бірінші осы қосындыны шешуіміз керек. Одан кейін бөлуді орындаймыз. Сол кезде жауабы 3-ге тең болады. Келесі А есебі. Былай дейді, алдымен 5-ті 8-ге көбейтеміз, ол 40-қа тең болады. Одан кейін 3-ті 8-ге көбейтеміз, ол бізде 24-ке тең болады. Одан кейін 40-тан 24 азайтамыз, сол бізде 16-ға тең болады. Олай болса, біздер алдымен 5 көбейтілген 8 деп жазамыз. Одан кейін 3 көбейтілген 8 деп жазамыз. Осының ортасына азайту таңбасын қоямыз. Сол кезде ол бізде 16-ға тең болады. Б есебі. 45 қосылған 9, ол бізде 54-ке тең болады. 28 бөлінген 7, ол 4-ке тең болады. Енді осы шыққан сандарды қосамыз, яғни 54 пен 4-ті қосамыз, ол бізде 58-ге тең болады. Олай болса, біздер 54 және 4 шығатындай етіп өрнек құрастырамыз. Алдымен 45 пен 9-ды қосамыз жақшаның ішінде. Одан кейін 28-ді 7-ге бөлеміз, ол бізде 4-ке тең болады. Жақшаның ішінде 54 шығады, бөлінді де ол 4-ке тең болады. Енді 54-ке 4-ті қосқан кезде ол бізде 58-ге тең болады.
Осымен, құрметті оқушылар, біз бүгінгі сабағымызды аяқтаймыз. Сіздермен бірге болған Мейірбек Жоламан. Келесі сабақта кездескенше.